үйіме қалай қайтам жақсылық егерім. тамсандырған табиғаттың таза аусымен тыныстып, туған жерінің топырағын бұрқ бұрық кешіп қып-қызыл нәзік гүл ұстап келем өзіммен өзім тілдесіп керегімді алайын келем аяңдап көшемен қызық өз адамдарғандай керек кезде сөйлейді ау жағы бір талмай өзінен бір нәрсе сұрасаң тілі таңдайына жабысып қалғандай терең ойға беріліп созылып керіліп келем көшеде қасқырдың аузы ғана әйтеуір жемесе де жесе де айыптап жатыр бір байқұсты мыналар алласын айтып кінәсізбін десе де тағы келем туған жердің тынысы әбден тартылды әділетсіздік жалмапты жан жағымды көше бойлап келе жатсам аяңдап даладан бір алқашаға табылды оған негізі бәрібір мен не десем де жатып апты, дананың аты берілген кең көшемде әлде бала шаған қайда деп мейін жеп құтын қашырып отырып алып тергесем бе қой құрсын басым бәлеге қалар одан да кетейін жаратқаннан жақсы жолға бастасын деп арағын тастасын деп дұға тілеп өтейін келем тағы көрдім адамдарды бір түрлі қолында телефон елемейді қайғыңды күлкіңді құдай ау табындырып қоятын кім шығарды екен шынымен түрмеге ұқсас телефон деген сиқырды жүре берсен көре бересің көре бересің ту мына керіншек, ұрсып келе денесін. Йот кеткен шіркін жасқа әй, енді не дерсің амалсыз көерсің келем бұрқ бұрқ басып шаттандырған топыраққа көмілген жақсы екен деп мұна ананың наласыңмынан тастап бара жатқанын баласын шыылдатып балаңды ақшаға сатып қандай бақыт табасың өзің қандай анасың бұларға тұсау сала алмаспын сөйтіп естен әбден алжастым жүргін келмей ары қарай бір адым біреуден бұл қазақ жеріме деп деп Е, қасиетті қаймағы бұзылмаған қазақ жері осы деп қойад. қазақ жері деп жүректі қарағанға боды қайда кешегі батырын ояны баяны осылар өстіп батырлар ерлігін жояды Нестейменді, ары жүріп көрейін біреу шықты алдымнан сумаңдап бүйрегіңді сат ақшасын берейін бауырыңды да көрейін деп қорқып кеттім не сұмдық ете қалды маңдайдан терім бұрқ айналайын сөзімді саған бере салатын артық ауыз жаным жоқ бұдан әрең құтылдым да қарттар үйіне кез болдым мә қарттарға арнап үй салыпты Басқа шалген бірмен аралассын, достасын сыйласын деп демалып қайтатын курорт деп ойласам деп келеді екен қартымыз. Өлгенше осында жайғасам. Құдай ау, баласы қайда баласы, қартайғанда күтіп панасы. Тастап кеткен екен ғой атанасын ардақтауға жетпегесін санас. Ай, негізі алтыннан қымбат еді бағасы. Қарным ашты. Шектерім шырқырып. Бірақ адамдарға қиын болды мендегі дүкен қайда деген бір сұрақ білмеймін дейді зірк етіп ашуланды долданды аузындағы көк түтіні бұрқырап қой өзім іздеп табайын бір нанымды алайын ақырындап аяңдап өз үйіме барайын көшеде мен білсем кездесетін сайтан көп дүкенге жетіп алып қорқып тұрмын жаңағы бәленің бәрі кездескен көшеммен үйіме қаай қайтам деп. Эй, қазағым біл қазіргі заман шындығы